Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге осындай керемет пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Бұл пирогтың ерекшелігі, бұнда бізде курага мен құрма қолданатын боламыз, және де ортасында үлпілдеген жұп-жұмсақ меренгесі болады. Міндетті түрде жасап, менімен бірге болып, арнама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал бірге жасап бастаймыз. Алдымен бізге осындай кептірілген өрік қажет болады. Менде жұмсақ өйткілі өрік. Мен бұл өрікті тазалап жуып алдым. Енді үстіне ыстық суды құйып, жұмсарғанша қойып қоятын боламын. Сізде қаттылау кепкен болса өрік, онда міндетті түрде ыстық суға бір күнге салып қоюыңыз қажет. Біздің өрігіміз дайын болғанша мен енді қамырын дайындайтын боламын. Мында менде ұн және де бөлме температурасындағы еріп тұрған сары майымызды саламыз. Барлығын жақсылап біріктіріп, крошка жасап алатын боламыз. Осылай крошка жасап алдық. Ендігі бұл қамырымызға біз жұмыртқамен қантты біріктіріп, жақсылап араластырып аламыз. Осылай жақсылап біріктіріп алдық. Енді осы қамырымыздың үстіне біз разогреттерді салып, және де қаламұшы ванилин қоссаңыздар болады. Осы құрғақ ингредиенттің барлығын жақсылап осылай араластырып жібереміз, және де осы жұмыртқамызды барлығын қантпен бірге салып алатын боламыз. Енді осы қамырымызды жақсылап біріктіріп, елеп, қамырымызды дайындап алатын боламыз. Осы қамырымызды жақсылап біріктіріп алдық. Міне біздің қамырымыз дайын. Ендігі бір шамалы бөлігін осы қамырымыздан бөліп алатын боламыз. Бізге бұл ортасынғы слойға керек болады, сол себептен осылай бөліп алдық. Осы үлкен бөлігімізді ұнымызды сеуіп, жақсылап ұзыннан осылай елеп шығатын боламыз. Мен бұл пирогты 22 диаметрде пісіретін боламын. Осындай формада. Енді осы қамырымызды осы формаға жайғастыратын боламыз. Осылай формамызға жайғастырып, жан-жағына бортиктерін шығарып, тегістеп, барлығын жайғастырып аламыз өстіп. Мұны біз қамырды жайғастырып алдық. Енді начинкасына кірісетін боламыз. Мұна бізде ортасынғы слойына керек бана алып қалған шамалы қамырымызды осылай жайғастырып алатын боламыз. Бұл бізде пирогтың ортасындағы слой болғандықтан біз бұны бана формадан сәл 1 сантиметр кішілеу болып кесіп алатын боламыз. Яғни 21 диаметрлік қылып осылай кесіп алдым мен. Осылай кесіп алғаннан кейін шанышқымен осылай кесіп шығатын боламыз. Бұл қамырды біз келесі начинкамыз дайын болғанша морозилкаға салып қоятын боламыз. Ендігі мен келесі начинкасы, мұнда менде құрманы осындай мен обычный дүкендегін қолдандым. Өзіңізде барын құрманы қолдансаңыздар болады. Ендігі менің өрігім уже жұмсарып, жақсы болып қалды. Енді осы өрігімді мен блендермен осылай жақсылап езіп алатын боламын. Мен осылай барлығын жақсылап езіп алдым. Және де осы құрмамызды да жақсылап тастарын алып, тазалап алып, салқын сумен жуып, осылай бұнда осылай блендермен езіп алатын боламыз. Мұны жақсылап барлығын езілді, начинкамызды барлығы дайын болды. Ендігі біз меренгісіне көшеміз. Мұнда меренгісін менде 2 ақуызды қолдандым. Жақсылап араластырып алып, үстіне содан кейін қантымызды қосып, біріктіріп, барлығын жақсылап соғып алатын боламыз. Бізде осындай жақсы аппақ меренгі шығады. Осылай меренгіміз дайындап алдық. Ендігі үстіне міндетті түрде електен өткізіп, крахмал және де сахарный пудрамызды салатын боламыз. Міндетті түрде електен өткізіп алынады, себебі сахарный пудра бізде қамыр көп болады. Сол себептен міндетті түрде өткізген жақсы. Осылай барлығын өткізіп, біріктіріп, меренгімізді дайындап алатын боламыз. Ендігі қамырымызды алып, үстіне банағы езіп алған
құрмамызды толықтай жайып шығатын боламыз. Толық пирогымызға осылай жайып шығамыз. Және де осы меренгімізді теңдей екіге бөлеміз. Осы құрмамыздың үстіне жарты бөлігін салып, жақсылап осылай жайғастырып, меренгімізді, енді мына морозилниктен алған қамырымызды үстіне бағанағы езіп алған өрігімізді толықтай тегістеп жайып шығатын боламыз. Біздің тестіміз морозилниктен шыққаннан болғандықтан осылай тегіс жақсы жайылатын болады. Осылай неміз өрігіміз. Ендігі осы бағанағы меренгіміздің үстіне осы тестамызды осылай жайғастырамыз. Және де осы қалған келесі бөлік меренгімізді барлығын толықтай салып алып, жайғастырып, тегістеп жайып алатын боламыз осылай. Және де айтуға ұмытып кеттім, біз бұл меренгіміздің үстіне міндетті түрде грецкий орех қосатын боламыз. Бана ортасынғы бөлігінде ұмытып кетіппін, сіздер міндетті түрде салып жіберіңіздер. Және де осылай беткі бөлігіне осылай грецкий орехімізді осылай сеуіп шығамыз. Енді менде осы қамырдан шамалы құттай қамыр қалды. Бұл қамырды мен қолданып тастайын деп бетіңгі бөлігіне осылай кесіп қойып шығатын боламын. Осы меренгіміздің үстіне осылай қоймасаңыздар да болады, өзіңіздің қалауыңызбен әдемілеп қойып шықсаңыздар болады. Мен осылай әдемілеп барлығын қойып шықтым. Міне біздің пирогымыздың барлығы дайын болды. Енді осы 160 градуста 30-35 минутта толықтай пісіріп алатын боламыз. Мына біздің пирогымыз толықтай пісіп шықты. Өте керемет әдемі пирогымыз шықты. Формамыздан суытып, осылай формамыздан шығарып аламыз, және де үстінен осылай әдемілік үшін сахарный пудрамен сеуіп шықтым. Достар, міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Міне кескенде де өте керемет, кәдімгідей иісін айта алмаймын. Дәмі де сөзсіз керемет, шаймен керемет болады. Қонақтарыңызға, отбасыңызға міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер де осы видеом сіздерге ұнап жатса, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Рима. Келесі видеода кездескенше баршаңызға да көп рахмет.